Жол қателікті кешірмейді. Сондықтан ішкі істер министрлігі азаматтардан жол қауіпсіздігі ережесін сақтауды сұрайды. Қауіптің алдын алу мақсатында республикада қауіпсіз жол жедел профилактикалық іс-шарасы өткізілді. Акцияны өткізуге 9000-нан аса полиция қызметкері жұмылдырылды. Мемлекеттік органдардың 1000-ға жуық өкілі қатысты. Былтыр ел аумағында жолдарға 2000-нан аса адам қаза тапқан, 20000-ға жуық тұрғын жарақат алған. Жол көлік оқиғаларына себептердің бірі жолдардың жағдайы. Рейд барысында полиция қызметкерлері жол қауіпсіздігіне теріс әсер ететін 23000-нан аса ақауды анықтаған. Оларды жою бойынша 8000-ға жуық ұйғарым берілді. Жолдарды күтіп ұстауға жауапты 1179 лауазымды азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылыпты. Құрметті азаматтар, жол қателіктерді кешірмейді. Әрбір жүргізуші, жолаушы, жаяу жүргінші өзінің өзгелер алдындағы жауапкершілігін түсінуі қажет. Құрметті жол жүрісіне қатысушылар, бұл менімен болмайды деген ойдан арылу керек. Жолда асықпаңыздар. Өзіңіздің және жақындарыңыздың өмірінен маңызды ештеңе, еш нәрсе жоқ екенін естен шығармаңыздар.